Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, Санчо. Мен бірге бірге десе, Ульянов серверіне кір. Ойынға кірген мен Санчо бай дейтін атым жазатын болсаңыздар, сіздерге үшінші уровеньге жеткенде 50 000 рубль береді. Ал енді, достар, мен перекуп жолын түсірмейтін болып шештім. В общем, мен ютуберлікке жол түсіретін боламын. Ода бірінші серияға қош келдіңіздер! Ойынға кіре салсам, осындай Адмирал дейтін подписчигім осындай аксессуарлармен 100 000 теңге беріп тұр. Осы видеоны көріп отырсаң, рахмет саған от души просто. Общий біз, достар, короче, осындай вишкаға келген болатынбыз. Енді фамадағы балдармен енді өйстіп жүргенде, так, адамдар көрсек енді. Так, адам таппай жүрмін. Мыналар кім? А, міне тұр екен ғой. Мә саған, мә, бір тика тигіздім әйтеуір мынаны. Так, екеу, үшеу, төртеу. Ей, ей, өлтір! Ой, ана, а, жоқ, мен өлтірдім. Еба, өлтіріп тастағансың сол адамды. Короче, оң жақта тағы бір адамдар келіп жатыр. Төбеге кетіп қалайын мен тез тез. Короче, ана астыда жүр екен. Так, фам склад деп мен бронежилет киіп алмасам, бронежилетім жоғалып кетті. Так, взять бронежилет и басамыз. Ар жақта бір адам жүр екен. Так, ана астындағысын ата аламын ба? Ей, тимеді. Общий, короче, мына жердегісін көрейікші. Осы жердегісін ата аламыз да. Так, мына жаққа ашыла ма? А, міне, келді. Так, отырып атайық. Біреу тигіздім, екеу, үшеуін де тигіздім. А, кетіп қалды. А, артынан біреу атып жатыр екен. Фам склад, бронежилет алайын тағы да. Қайда? А, адамдар атып тастады. А, анау отыр екен ғой. Так, ей, мына ойланып тұрмын ба или оқтап отыр? Мә саған! Анау біздің досымыз дробштан. Ойбай, ұтылып қалды ол. Так, ей, тимей жатыр ғой. Ей, мә саған, мә! Ойбай, маған бір тика тигізді. Жарты ақ қалды екен. Ойбой, ұтылып қалдым. Ай, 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 ай! Достар, короче, қайтадан сразу артынша фермаға келетін боламыз. Иә, фермаға келдік. И мен не, кімнің фамасында десеңдер, Духа дейтін ютубердің фамасындамын. Вообще, соның фамасында жүрмін. И ана мына жерде адам, ой, өліп қалыпты уже. Кете салайық. Ана немене, бәле шығып кетті. Так, ар жаққа біреу кетіп қалыпты, оны атпай ақ қоямыз. Оның алдымызда екі адам бар екен, екеуі де басқа фама екен. Мынаны атайық. Так, ой, ойланып жатырмын ба? Бірақ тигіздім. Тек анау төбеге шығып кетті. Ай, оны ата алмай қалдым. Болды. И біз, и мына жерде, короче, бүкіл атысып жатқанда, мен өйстіп мынандай қойып тұра қалсам, сәулет, короче, тойлатып ұтамыз ба десем, анау жақтағы бір адам келіп жатыр уже. И осы жаққа қарап қашып кетейік, осы жерге. Так, так, жүгір! Ой, алдымыздан бір адам шықты. Ой, вообще, достар, артын суытпай сразу заводқа келдік қой. Енді вишканың бүкілін аламыз дедік. Енді көрейік, енді тырысып жатырық. И осы жерге келдік. Ойбой, 1100 очко мына адамда ма? Қазір атайықшы бұған. Ей, кетіп қалды мынау. Тоқта, ей, мені көрді. Так, атайық, атайық, атайық! Ой, бір тишка тиді. Қайттық, қайттық, қайттым. Короче, артқа қарап мына жерге. И аналар буш жасаса, мен де жасаймын. Ой, жасап кетті. Кеттім мен де. Ей, анау ұтылып жатыр ма? А, жоқ, ей, досымыз ұтылып қалыпты тағы да. Так, мә саған, бір оқ тигіздім. Ойбой, ұтылып қалды. Мен аманмын, жарайды. Так, ана жақта бір адам жүр. Так, тиіп жатыр ма маған? Менің жарты броням кетіп қалды. И кеттік до конца. Қып артынан қуалап жетіп алып, өлтіріп тастау керек ондайларды. Ай, ондарды. О, міне, мә саған, мә! Жеп қалмасам болған деп айтайын, үлгеремін десем, уже жеп қалғансың. Достар, қой, таста, вишка заводқа бара бергенше, одан лучше машинамен нитро жоқ, сол нитро салып алу керек еді. 40 000 рубль. Ол как раз әдемі, арзанырақ бұл. Иә, мен бұл машинаны, айтпақшы, мен 350 мыңға алған болатынмын. Айда әкесі! Сразу өзім ақ вишкаға бір өзім бара жатырмын. Осы жолы фамаға жазсам, фамада, короче, адамдар жоқ па, онлайн емес. Сосын енді бір өзім кетіп бардым. Айтпақшы, бұл жақта чисто қазақтар болады, бүкіл қазақ. Бұл жерде орыс порыс дейтіндер жоқ мына жерде, фамада, бұл фамада. Так, мына жерде адаммен атысады. Ей, оғам тимей жатыр ғой мынаны че то. А, мә саған, бір оғым тиді. Так, ей, менің жарты броням кетіп қалыпты. Мә саған, екінші оғым! Ой, бұл ютуберлікте андай контейнер, казино бару дейтін жоқ, бұны бара беруге болады енді. Так, 200 000 ойнап кеттім. Аним 35 бесінші секундта жасаймыз. И так, өйстіп темекі шегіп тұрайық. Шық, ойбой, жеп қалдық қой. Тағы ойнайықшы, е мое. Кетті. Ал екінші тайм 300 мыңға в три кетті. Ал тағы аним 35 жасаймыз. И ұтамыз ба? Давай, вин, вин! Ай, қап қарсақ, ай, тағы жеп қалдық. Бомж болып кеттік қой. Короче, Духаның фамасында осындай ше, мына актив ұрып тұр ғой, короче, осындай заттар істеп. Ана Духа болатын болса, өзінің Ютуб каналына өйстіп видео түсіріп жатыр. Ал ол келе жатыр, ал біз өйстіп аниме жасап, әдемі болып тұр. Ой, мынау кадрдың бүкілін құртты ау. Ай, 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 әдемі келе жатыр да, анау жыбыр шығып кетті. Ай, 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 ай. Духа, короче, маған дос беріп жатыр. Енді қайтадан вишкаға барамыз дейді. И бронежилет алайын. Так, взять, Диглді алайық. 50 патрон жетеді деп ойдамын енді, 50 патрон. И вишкаға кеттік. Ал енді, ей, ей, түспей қалдық қой. Ей, ей, түс, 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 түс. Ой, мынау баг. Ей, міне, міне, түсті. Духа деп енді жазып едім. Так, и так, адам бар ма екен, әлде адам жоқ па екен? А, еба, анау засик қалай шығып кеткен? Софтер ма мына? Че то екі ақ адам еще. Засик қалай шығып кеткен ол жерге? И так, тсіне екі адам шығып қалыпты, солар деген лидер сражения. Так, мына жерде бір оқ. Ей, досыма жібердім ғой, тимеді по идее. Анау өлетін болды ау, бекер шығып кетті. Ойбу, ұтылып қалдық ғой басқа. Так, өйстіп тұрсам, өлемін екен. А, бәрекелді, келе жатыр еді, тығылып кеткен барасың, короче. И күтейік енді осы жерде. А, міне, артынан ашыла ма екен бұлар? Артынан секіріп көрші, жетпейді екен ме? Өйстіп айналып жүремін ба енді? Мына жерден секірейікші екен. Ой, жетпейді екен. Так, мына жерден секірсем, жете ме? Ол как раз ар жаққа тұрған скоттерінен келіп атпаймын ба? Анау, ана қпасы, бронясы жоқ мынаның. Бір тика, екі. Вообще, мынаны өлтірдік и жерге түсіп кеттік. Ай, ай, қазір мына жерге барып, а, броням жоқ и жарты хпым жоқ екен. Так, ей, мына жерде тегіс жазбаппын ғой, фам склад деп енді жазып отырмын. Өлтіріп кетпесін дейін десем, жаңа алдым деп жатқан машина барамыз. Анау сол, короче, осы машинаны мен и сатайын деп жатырмын. 475 мыңға сатамын. И бұны 350 мыңға алған болатынмын мен енді. Так, sell my car дейміз да, 384 ID, 475 мың тек. Б, жоқ, нөлді өшіріп тастайық. Бір, екі, үш деп жазайық и жібердік. Қабылда, қабылда, қабылда. А, міне, бәрекелді, қабылдады. И все дейміз. Достар, сіздер егер де мені қолдайтын болсаңыздар, мен сапалы және әдемі видеолар шығаратын боламын. Ал ендеше, мен 100 подписчикке тез тез жеткізіп тастайық. Ал ендеше, видео өз соңына жетті. Давайте.